Рухани құндылықтар – қоғам бірлігінің негізі. Осындай тақырыпта Алматыда аймақтық имамдар форумы өтті. Онда жақында ғана елорда төрінде қабылданған Қазақстан мұсылмандарының жеті рухани қазық тұғырнамасы талқыланды. Бұл құжатта әрбір мұсылман адамның бойынан табылатын негізгі жеті қасиеті туралы айтылады. Адамзаттың ұрпақ тәрбиесі мен ұлт болашағына тигізер ізгі үлесі жайында да сөз болды. Форумда Алматы қаласы әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров жастардың теріс діни ағымдарды жетегінде кетпеу үшін имамдарға жүктелер міндет ауыр екенінде атап өтті. Бұл ел тәуелсіздігінің қарсаңында өтіп жатқан Алматы қаласында бір айтулы шара. Біздің қоғамда дін орны ерекше. Сондықтан дін қызметкерлеріне жүктелетін міндетті артуда. Бәрімізді мазалайтын теріс діни идеологиямен күресуде және жастарымыздың діни ағымдарын құрбаны болуына жол бермеуді имамдарымыздың алдыңғы шепте тұру шарт деп білеміз. Форумға негіз болған жеті рухани қазық тұжырымдамасы көпшіліктен жан жақты қолдау тауып жатыр. Игі басқосу төрінен орын алған ғалымдар мен дін қайраткерлері қоғамдағы рухани құндылықтардың мәні мен маңызына айрықша тоқталды. Бірінші имандылық, одан кейін отансүйгіштік, ол білімділік, ол мәдениеттілік, ол еңбекқорлық және ауызбіршілік, ең соңғысы әділдікпенен таратылады. Осы жеті қасиет егер әр кемел адамның бойынан табылса, мына қазақ қоғамы түзеледі, елдігіміз тіктеледі, болашақ ұрпақ өскелең өрен осыдан өсиет алады деген сенімдеміз.